өзінің тек қана мамандық үшін амалдың жоқтығынан ғана таңдап отырса, бұл әрине қиын болады кез келген карьераға қатысты. Енді дүние тарихынан енді оп-оңай деп айта алмаймыз. Бұл жерде енді еңбек деген бір факторды ұмытпауымыз керек. Еңбек бәрін жеңбек дейді. Яғни ұнатқан пәнді оған қоса үлкен еңбек болса, нәтижеге жетесіздер деп ойлаймын. Енді дүние тарих пәнінде қандай дүние тарих пәнінде қандай бүгінгі талдайтынымыз қандай соған тоқталатын болсақ, сонымен дүние тарих пәнінде біз көпшіліктің сұрауы бойынша, яғни 10-11 сыныптың оқу материалдары бойынша жұмыс істейік деген болатын. Енді жалпы дүние тарих пәні деген не, соған тоқталайық. Дүние тарих пәні деген, енді білесіздер, әлемнің жалпы тарихы ол төрт кезеңнен тұрады. Ежелгі дүние, орта ғасыр, жаңа заман, қазіргі заман. Мен ойлаймын, қазіргі уақытта сіздер жылдың соңы болды, жыл басынан бері таңдап келе жатқан оқушылар болса, барлық кезеңді айтып, енді қорытындылайтын уақыт жетті деп ойлаймын. Енді соған байланысты біз қазіргі заман тарихы, оның ішінде именно 10-11 сыныптың оқу материалдары бойынша талдаймыз. Неге оны талдап, көбіне неге қиындық тудырды, соған келсек. Өйткені бұл оқу материалдары 2019 жылғы ұбт-тан бастап қана қосылған болатын. Оған дейін 6-7-8-9 ғана материалмен дайындалатын, ал былтыр оқу жылынан бері осы ұбт-та біраз оқушы қиналып, әлі де оны жете меңгермеген көпшілігі қиналып жатады, яғни 10-11 сынып. Енді 10-11 сынып деген материал бұл 9 сыныппен толық қазіргі заман тарихы, яғни 20-21 ғасырдың тарихы. Енді соңы өзгерістер бар. Өзгеріс дегенде қалай? Толықтырулар бар, тереңірек толықтырып береді бұл жерде материалдарды, соған байланысты көбі қиналады. Ал 9 сыныпта білесіздер, қысқа нұсқа солай беріліп өткен. Енді біздің бірінші, ең барынша оқыған кезде не дұрыс болу керек? Ең бірінші дұрыс болу керек, мен ойлаймын, бізде оқулық кітабымыз дұрыс болу керек. Енді 9 сыныпта баршаңызда оқыған кітап осыны білетін шығарсыздар, яғни 2013 жылғы Алматы мектеп баспасы. Енді 10-11 сыныптар, бүгін біз сағат 12-де қазір, сосын және 4-те осы үлгерсек, 10-11 сыныптың материалдарын талап шықпақпыз. 10-11 сыныптың оқулығы, мен қолымды ұстап тұрғандай, Алматы мектеп 2010 және Алматы мектеп 2014 жылғы кітаптар болса, сонымен дайындалуға болады. Енді Алматы мектеп 2010 қазір көбі талалмауы мүмкін кітапханаларда, енді оны электронды түрде алуға болады. Енді басында енді оқу мәселесін анықтап алдық. Ал 11-ші сыныптар дайындалуларыңыз керек сіздерге Алматы мектеп 2015 жылы баспамен. Міне осы оқулықтар ұбт-ға бекітілген, яғни ұбт-да апелляциялық сұрақтар туындап жатқан жағдайда осы оқулықтар бойынша жұмыс істейтін боласыздар. Яғни осы оқулықтармен осы оқулықтарға сүйене отырып өздеріңіздің жаңағы өздеріңіздің дұрыстықтарыңызды дәлелдеуге сол көмектеседі. Енді бір айтып келетін момент, 9 сыныпта тақырыптың басында кіріспе деген бөлім бар. Кіріспе. Сол кіріспені де оқу керек болады сіздерге. Сонда бұған дейін ашпаған болсаңдар, оқымаған болсаңдар, сол кіріспені оқуға кеңес беремін. Неге? Өйткені мына 10 сыныптың оқулықтың бірінші тақырыптар осы 9 сыныптың басында кіріспе материалдардағы материалдармен сәйкес ақпараттар. Ол жерде не айтылған? Енді соған кіріссек. Сонымен қазіргі заман тарихы бұл 20-ші және 21-ші ғасыр аралығы дедік. Енді соның ішінде 10-ші сыныбымыз, біздің оқу материалымыз 20-ші ғасырдың бірінші жартысы, яғни 20-ші ғасырдың басынан 2-ші соғыспен аяқталады. Ал 11-ші сыныптың материалдары білесіздер, 2-ші соғыстан бері қарай, яғни 21-ші ғасырға дейінгі аралықтағы әлемнің дүниенің тарихымен таныстырады. Енді 20-ші ғасырдың басында қандай оқиғалар болды, соған тоқталып кетсек. Мен бүгін тоқталатын, мен мына сіздерге 9-ші сыныптың оқулығы болса салыстырып отырыңыздар. Мен уақытыңызды алмас үшін 9-ші сыныпта берілген материалдарға тоқталмауға тырыстым. Өйткені 9-ші сынып материалдарының барлығы таныс бар деп ойлаймын. Сондықтан тек
айтылмай кеткен 9 сыныпта нелер айтылмай кетті, сол 10 сыныпта қандай жаңалықтар қосылған, соларға тоқталуға тырысамын. Енді сонымен бастасақ, 20-ші ғасырдың басы, бұл кезеңде не болды? Жалпы 19 ғасырдың соңы мен 20-ші ғасырдың басында әлемде дүние жүзін бөліске салу дейтін үлкен мәселе туындады. Ол неден туындады? Ол әлемдік державалардың ықпалына бөліске деген таластан туындады. Мына елдер, аталған елдер елестер, бүйтіп қояйық, 20-ші ғасырдың басындағы дүние жүзі деп қояйық. Дүние жүзі. Бірінші мына аталған елдер жаңа технологияны өндіруден бірінші орында тұрды. Бұлар Ұлыбритания, АҚШ, Америка Құрама Штаттары, Франция, Германия, Бельгия сияқты елдер. Бұлар бірінші топтағы елдер, яғни бірінші топта, яғни бірінші топ дегеніміз не? Бұлар алдыңғы қатарда дамудың жаңа технологияларды қолданатын жоғары дәрежеде индустриясы, өнеркәсібі, экономикасы жақсы дамыған елдер. Оның артынан түскен, яғни индустрияның екінші сатысындағы елдер болды, олар кімдер? Олар Ресей, Австро-Венгрия, Канада, Жапония, Швеция сияқты елдер. Бұлар екінші топтағы елдер. Яғни бұлар дамудың екінші сатысында жаңа бірінші топтан кейін индустрияны кеш бастаған, жаңа-жаңа дамып келе жатқан орташа дәрежеде дамыған елдер болды. Бұларға мысалы Ресей, Австрия-Венгрияда әлемдік бөліске салуға қатысқан интересті мемлекеттер. Сонда бұл даму бойынша 20-ші ғасырдың басында, ондағы соңы осылай бөлінген болады. Енді бұлардың жалпы ерекшеліктерін білсек, мына Ұлыбритания, Франция сияқты елдерді білесіздер, Германияңызда, Бельгияңызда мұхит асып әлемнің басқа елдерін аралап Африка, Азия деген жоқ бар құрықтарды жаулаған болатын. Ал мына Ресей мен Австрияны біріктірді, екеуі біріктіретін нәрсе көрші елдерді жаулады. Мысалға қалай, олар мұхит асқан жоқ, мысалға Ресей қасында Қазақстан, Өзбек, Қырғыз, және Орта Азия елдері, Кавказ, Қырым сол аймақтарға дейін жаулаған болды. Яғни территориясы солай кеңейді. Ал Австро-Венгрия дәл солай, айналасында Балқан мемлекеттері, славян мемлекеттері соларды жаулап арқылы территориясын кеңейді. Міне, сонда көріп отырсыздар, көрші елдерді жаулап арқылы екі елдің ерекшелігін біріктіретін осы. Одан әрмен қарай кетті. Енді 19 ғасырдың соңында жаулаушылыққа кіріскен елдер болды. Ол Германия мен Италия екеуінің астын сызып қойсақ болады. Мында Италияның ізі Италия. Яғни екеуі кеш біріккен елдер. Жаңа Германия 1871-де біріксе, Италия 1871-де біріккен елдер. Солар дамуы дүниежүзілік бөліске кеш қалды деп дамуға жаңағы отарлауға бұларды белсене кірісті. Осылайша 20-ші ғасырдың басы ушыққан кезең болды. Осы жерде бір айтып кететін мынандай ұғымдар туындады. Ол енді әрине Томстың оқылымында да бар. Айтып кетейін, империализм, милитаризм, пацифизм деген ұғымдар туындады. Соларға тоқталып кетсек, милитаризм бұл қарулану, соғысқа дайындалу елдерде. Мысалы жаңа аталған аталмыш елдеріміз, Ұлыбритания болсын, ақш болсын, ресей болсын, барлығыда милитаризм жолына түсті. Яғни бір-бірін жеңу, соғыста жеңіп шығу, қарудың жаңа түрлерін шығару, сол үшін бәсекелестік түсті. Ал пацифизм деген оған қарсы ұғым, ол бейбітшілікті жақтайтын ұғымдар болды, пацифистік ұғымдар. Одан кейін нәсілшілдік, ұлтшылдық деген терминдер осы кезде өршітілді. Яғни ақ нәсілдің қара нәсілдің артықшылығы, ұлттың екінші ұлттан артықшылығы, мысалы еврейлерді кемсіту, антисемитизм, міне осындай идеялар 19-20 ғасырларда өршіп тұрды. Империализм деген не? Империализм ұғымына келсек, империализм ол ұғым басып алу, басқыншылық саясат. Басқыншылық саясат.
Yani osı imperializm satısı 1919-1920 басылып. Империялардың яғни әлемді бөліске салу идеясы осы империалистік саясат. Сосын протекторат деген шықты. Осыған дейін де кездесіп жүр. Протекторат деген не? Бұл қамқоршы орнату. Бұл да енді отарлардың бір түрі ғой. Бағындырған ел өзі басқарған елдің сыртқы саясатына ықпал жасайды, соны бақылап отырады. Яғни бір қарағанда ол тәуелсіз сияқты, бірақ сыртқы саясатын жаңағы оның үстінен басқа ел басқарып отырады. Бұны протекторат деп, яғни қамқоршылық. Империализм бұл басқыншы саясат дедік. Бұны бастаған ел Америка Құрама Штаты дейді. Ең алғаш империалистік соғыс 1898 жылы болды. Қалай? Өйткені Испанияның қарауында болып келген Куба, Филиппин аралдарының басып алмақ болып, Испания мен ақшының арасында соғыс болды және ақшаны жеңіп күшпен тартып алды. Міне осы кезден бастап көрінді енді бұрынғыдай басылған елмен ешкім тиіспейді деген сөз емес, кім күшті сол тартып алады. Яғни бұл империалистік мемлекеттердің саясаты осы кезден басталды. Енді осыдан кейін әрмен қарай кетсек, енді осы империалистік саясат талдаған еңбектер де болды. Мысалға Джон Гоббсонның империализм деген еңбегі жарияланды. Осы 10-шы сынып оқуларда берілген 1902 жылы шыққан. Немесе Рудольф Гельфердингтің қаржы капиталы туралы еңбегі шықты. Қаржы капиталы туралы 1910 жылы шыққан еңбек. Немесе Владимир Ленинді білесіздер, Ленинның еңбегі шықты империализм, капитализмнің жоғары сатысы деген еңбегі шықты. Яғни ол айтты, капитализм дамуы отырып бәрібір империализмге соғады деді. 1916 жылы шықты. Міне осындай 20-шы ғасырдың басында осындай еңбектер жарық көріп жатты, яғни империалистік саясатты айқындаған. Енді мысалға оны былай көруге болады. Мына бұрын жаулағанда елдер отарларды жаулағанда, мысалы 17-ші ғасыр болсын, 18-ші ғасыр болсын қалай жаулады? Ол кезде саудамен жаулады білесіздер. Мына Остинді компанияларды саудасына иелік етіп отырып, сауда жасап отырып пайда тапты. Экономика. Ал 19-дың соңынан, жалпы 19-шының соңынан бастап 20-шы ғасырда бұл жерде таза капиталдан, ақшадан, яғни ақша шығару арқылы 5 есе, 6 есе олардан көп пайда тапты. Саудадан да түскен пайдадан қарызға ақша беру арқылы, несиелер беру арқылы, әртүрлі инвестиция салу арқылы олар қаржы табудың жолын одан әрі дамытты, жаңа империалистер. Міне осы саясаттарды, осы еңбектерді жазып кетті. Ленин өзінде білесіздер, марксизмнің ол жақтаушысы болғандықтан бұл осы империализм саясатына қарсы тұрды. Соны насихаттады. Міне бұл 20-шы ғасырдың басындағы саяси жағдай. Енді жаңа ақш пен испанияның соғысы дәлелденді, дүниежүзілік бөліске салу енді басталған. Содан 20-шы ғасырдың басында мына Осман империясының территориясына талас шығыс мәселесі өте қатты ушықты, әсіресе Балқан түбегіне қатысты. Оны енді 8 сыныпта да айтылды және 9 сыныптың басында да бар, мен оны жазып қажет жоқ деп ойлаймын. Ауызша айтып кетейін, 1912 жылдың қазаны мен 13 жылдың сәуірі және мамыр аралығында бірінші Балқан соғысы болған болса, ал 1913 жылдың маусым мен тамыз аралығында екінші Балқан соғысы болды. Бұл соғыстар бітіп бейбіт келісімдер жасалғанымен Балқандағы жер бөлу мәселесі әлі толық шешілген жоқ. Сонда Балқан бүкіл Еуропаның жарылғыш қоймасынан алды. Яғни жарылғыш қоймасы дегене осы кейін бірінші дүниежүзілік соғыста осы Балқан түбегіндегі оқиғадан бастау алады. Енді ары қарай айтатын болсақ, сонымен сіздерді 20-шы ғасырдың басындағы саяси экономикалық жағдайлармен таныстырып шықтым. Енді біз бірінші дүниежүзілік соғыс туралы айтатын боламыз. Бірінші дүниежүзілік соғыс білесіздер, ол тоғыстық материалдарды өттіңіздер, 1918 аралығында болған, екі қарама қарсы үшті және антанта одағы болған, ол түсінікті. Енді қандай мәліметтер қалып кетті, айтылмай кетті. Мысалы, мынандай нәрселер айтылады. 1914 жылы 28-ші маусымда Австро-Венгрияның герцогы Франц Фердинанд Сараево қаласында өлтіріледі. Сондай мәлімет келтірген.
Ал оны ким өлтүрдү? Оны өлтүргөн Гавриил Принцип деген жергиликтүү жердеги патриоттук топтун мүшөсү сол Франц Фердинандга кастанды мисалы Гавриил Принциптин колунан каза тапты. Одан кийин ультиматум койгон Лестер Австрия-Венгриянын Сербияга ультиматум коюп, аны орундалганын күтпөстөн 1944 жылы 28 шилдеде Германиянын айдап салуусуна согуш башталды. Осы убакытта Германия Ресейге жана Францияга согуш жарыялат дейди. Бирок аны күндөр айтылмаган, соларга да мен берип кетиңиздер. Германия Ресейге 1-ші тамыз күнү ал Францияга 3-ші тамыз күнү согуш жарыялады. Ресейге 1-ші тамыз, ал Францияга 3-ші тамыз күндөрү согуш жарыялады. Ал буга жооп ретинде, Англиянын Германияга согуш жарыялады деп, онун да күнү берилмеген. Англия Германияга согуш жарыялады 4-ші тамыз күнү. Мине. Осындай Германияга, Германияга арада ортасында бир күндө болсо согуш жарыялап, согуш басталды. Энди согуш мына сүртүп жүрөйүн. Согуш болгон убакытта ал кандай жоспар менен билесиздер, 4-ші тамызда дейди Бельгия аркылуу Шлиффен жоспары менен басып кирди дейди. Ким? Германия, Франция. Бирок Шлиффен жоспары деген айтылат болду. А ал ким? Ал узак убакыт бою Германия согуш жоспарын дайындаган. Германия 15 жыл бою дайындаган. Согуш жоспары. Оны дайындаган ким? Оны дайындаган генерал фон Шлиффен. Осы адам дайындаган болгон. Мине осы жоспар боюнча Германия Бельгия аркылуу Францияга басып кирди. Жана жалпы Германиянын басындагы көздөгөнү эмне? Ал Франция менен Ресейди немесе Ресей менен Австро-Венгрияны бириктирмөө керек. Ол Австро-Венгрияны өз жагына тарта алды үчүнчү кодакка. А Франция менен Англия баарыбир антанта тутана берди. Бул Германия үчүн эмне тийимсиз эле? Өйткөнү эки майданда согушууга туура келет. Картада билесиздер, Германиянын батысында Франция менен шектешет, чыгышында Ресей менен. Сонда Германия үчүн бул тийимсиз. Эки майданда чыгышта да батыста да согушууга туура келет. Баарыбир одан качып кутулманы, сөйтүп осы биринчи согуш эки майданда жүрдү. Энди согуштун баасы билесиздер, Марна шайкасы. Ол 9-ші сыныпта жақсы берілген материал Марна соғысы. Одан кейін 15-ші жылғы шығыс майдандағы немістердің жеңіске жетуі, 16-ші жылғы Верден Сомма шайқастары туралы біраз жақсы айтылады. Яғни Верден қырғыны қалай болғанын білесіздер Сомма жазығында. Осы Верден Сомма жазығында шайқас болып жатқанда кімге көмек? Ресейден батыс майданда ағылшын француздарға көмек сұрайды. Сол кезде Ресей Брюсов атақты төрт сөйлеу шақырған жерде шабуылдап үлкен жеңіске жеткен болатын. Осы кезде қандай енді шегіндірді Галиция Буковинаны азат етті деп айтылады, бірақ қай жерде қандай тиімді тұстары болды осы туралы айтылмай кеткен. Сол жоқ, соған тоқталып кетсек, бұл осы 16-шы шығыс майданындағы жеңістің нәтижесінде мынандай жетістіктер болды. Италия әскері болашылайды. Ресей 1916 жылғы Ресей шабуылы. Италия әскерін қоршаудан босатты. Қоршаудан босатты. Және Антанта жағына шығуын тездетті. Румынияның Антанта жағына өтуін тездетті. Міне, осындай Ресейдің шығыста жеңіске жеткен, батыстағы елдерге осылай әсер етіп жатты. Міне, бұл үшіншісі соғыстың барысындағы оқиғалар. Енді алғашқы танкіні қолданғандарды білесіздер, ағылшындар мен француздар осы Сомма шайқасында ең бірінші болып танкіні қолданған болатын. Міне, осындай 16-шы жылғы біраз жетістіктер болды. Енді бір айтып кететін мәлімет бар.
16 жылы немістің бас штабының жетекшісі өзгерді. Ол генерал фон Гинденбург сайланды. 1916 жылы Гинденбург. Генерал фон Гинденбург. Яғни осы Гинденбургтың сайлануымен не өзгеріс болды? Гинденбургтың сайлануында 16 мен 60 жас аралығындағы адамдарды, ер адамдарды әскерге алды. Бұл нені көрсетеді? Бұл көрсетеді, соғыс күші жетіспей жатыр Германияда. Өзі күткендегіден соғыс ұзаққа созылды. Бұл соғыс күші жетпегендіктен Германия осындай шараларға барды. 16-60 жас аралығындағы ер адамдардың барлығы соғысқа тартты. Және Томсон материалдары берген 16 жылы 17 мен 70 жас аралығында ер адамдар жұмыс істеуге міндетті болды. Міне осындай елді қайтадан мобилизация жүргізіп, осындай жағдайлар орын алды. Бұл 1916 жылғы жағдайлар. Фон Гинденбург. Одан кейін келесі айтып кететін жағдай 17 жылға келетін болсақ, 1917 жыл ақшты соғысқан астан жылы, оны білесіздер. Осы кезде 17 жылы уже Антанттың жеңетінде басындық айқындала түсті. Ол қалай? 17 жылы Антанта 439 дивизия болса, ал үштік одақ жағында, енді ол кезде төрттік одақ болды, төрттік одақ жағында 333 дивизия болды. Міне, осыдан ақ көруге болады Антанттың жеңіске жететін, яғни басымдық күшке ие екендігі. Одан кейін келесі мәлімет 1918 жылы. Осы жерде мұқият тыңдаңыздар, бұл жерде мынандай нәрсе бар. 1918 жылы осы неде келді, ұлттық бірыңғай тестілер 2019 жылы. Брест бітіміне қол қойды, соған тоқталсақ. 18 жылы Германиямен 18 жылы наурызда 18 жылы наурыз Германиямен кеңестік Ресей арасында Германиямен кеңестік Ресей Брест бітіміне қол қойды. Міне Брест бітіміне қол қойды. Бұл бітімнің маңызы қандай? Бұл бітімнің маңызы былай болды. Кеңестік Ресей соғыстан шығатынын айтты. Сонда патшалық Ресей бастаған болатын. Ресейде 17 жылы ақпан төңкерісі, 6 жылы қазан төңкерісі болып билік ауысқандықтан Ленин бастаған кеңес үкіметі айтты, біз бұл соғыстан шығамыз. Ол үшін Германиямен арада Брест қаласында бітімге қол қойды 18 жылы. Сонда соғыстың аяқталуын күтпей Ресей соғыс қатарынан шығып кетті. Яғни Антант құрамынан жалпы соғыстан. Бұл Германия үшін өте тиімді болды. Германия барлық күшін батыс майданға салды. Міне батыс майданға салды. Батыс майданға салды. Бұл деген не? Сонда Германияның екі майданда соғыс отыр тұр, шығыс майданда да батыс болды. Енді Ресейде бітім болғаннан кейін барып шығып батысқа жүрді. Бұл Германия үшін өте тиімді болды. Міне 18 жылғы наурыз Брест бітімі. Осы ұбытының бір сұрағы болды. 2019 жылы мұқият жаттап алыңыздар. Одан әрмен қарай кеттік. Енді соғыстың бітуін аяқтауына келейік осыдан. Енді осы 18 жылдан бірақ қанша Германия Ресей шығып біраз жеңілдік болса да уже Антанта басым еді. АқШ күресі, Латын Америка елдері, Жапония, Қытай барлығы Антанта жағында болды. Сөйтіп 1918 жылы жаңағы одақтастар бірінен кейін бірі шыға бастады. Қараңыздар, 1918 жылы 29 қыркүйекте Болгария Зебукті. 18 жылы 30 қазанда, яғни Осман империясы, яғни Түркия Зебукті.
1918 жылы 3-қарашада Австро-Венгрия жүрбүктөн соңго болуп 18 жылы Германия 11-қарашада жеңилди. Мине осы мен соғыс Кампен Орманда бүтүнге қол қойылған болатын. Осы мен бірінші дүние соғысымыз аяқталды. Түсіндім ба? Мен сіздерге осы қалып қойдыған, айтылмай қалған деген мәліметтер бойынша осы бірінші дүние соғысты айтып шықтым. Ал оның қалғандары қолымызда бар болғандықтан оларға тоқталмадым. Тыңдап отырмыз ба? Түсініп жатырмыз ба? Енді ары қарай кеттік, олай болса сөйтіп Германия 18-ші 11-қарашада дебютті. Осымен Германияның жалпы бірінші соғыстың аяқталуы. Енді біз келесі тоқталатын тақырыбымыз бұл Версаль-Вашингтон жүйесі деп айтатын боламыз. Версаль-Вашингтон жүйесі қалай жүрді? Версаль-Вашингтон жүйесі туралы айтатын болсақ, бұл жерде де бұнда 9 сыныптың материалында кездескен, енді сол қандай мәліметтер қалып қойды, соған тоқталатын боламыз. Мұқият тыңдап отырыңыздар, жазып түртіп алып отырыңыздар. Версаль-Вашингтон жүйесі. Версаль-Вашингтон жүйесі туралы айтатын болсақ, бұл жалпы Парижде бүтін конференция бастаған білесіздер 1919 жылы 18 қаңтар. Бұл енді мәлімет бар тоғызда соны да айтып кетіп жатырмын. Париж бүтін конференциясы. Бұл жерде 27 елдің өкілі қатысты. Міне осы мәлімет айтылмай кеткен, тоғызыншы материалда жоқ. Париж бүтін конференция басталды дейді болды. 27 ел. Осыған мән беріңіздер. Бұдан әрмен қарай кеттік. Қатысқан басшылар туралы айтсақ. Франция премьер-министрі Жорж Климансо, ақш президенті Вудро Вилсон және Ұлыбритания премьер-министрі Дэвид Ллойд Джордж. Және осы жерде қосып кеткім келеді, Италияның да енді жеңіске жеткенін қатарында болды. Оның премьер-министрі Орландо қатысты. Міне осы төрт адам осы Версаль-Вашингтон жүйесінің Версаль-Париж шешімін шығарды. Енді Вудро Вилсон туралы айтып кетеміз. ақш президенті Вудро Вилсон қарап алыңыздар, мұқият 18 жылы 8 қаңтарда ақш конгресінде 14 тармақ деген дәрігер ұсынды. 14 тармақ деп келеді, 14 бап деп келеді. Бұл жерде не айтылды? Бұл жерде Вудро Вилсонның жалпы ақштың рөлі, жалпы осы бірінші дүние соғыстан кейінгі әлемнің даму бағыты, дүниежүзі қалай құрылады, жаңаша өзгерістер, жаңаша саяси құрылымдар осы жөнінде Вудро Вилсон 18-ші 8-қаңтарда 14 тармақ ұсынды. Кейін осы тармақты қайда апарады? Жаңағы Версаль-Вашингтон жүйесінде осы өздерінің ұсыныстарын енгізетін болады. Енді осы Версаль конференциясы бастаған білесіздер, 19 жылы 28 маусымда Версальдің айналыс сарайында Германиямен және оның одақтастарымен бітімге қол қойылды. Оның шешімдері айтылады, жаңағы Энзис Лотарингияның қайтарып алу, Сара облысын ұлттар лигасына беру деген сияқты бар тоғысын. Мына жерде айтылмай қалған Бельгия дейді, территория алды дейді Германиядан, Дания алды дейді сосын. Сол елдерді айтылады да, тек қана жерлерді алды дейді. Енді ол қай жерлерді алды, соны 10 сыныптың оқуына беріп кеткен, соны жазып алды да. Версаль конференциясы бойынша 19 жыл 28 маусым Бельгия алды Мармеди мен Эйпен округтерін алды. Эйпен, Мармеди
округтері. Округтерін алды. Яғни Германиядан Бельгия алды деген сөз. Дания алды. Шлезвигтің солтүстік бөлігін алды. Шлезвиг аймағының Шлезвигтің солтүстігін Дания алды. Сосын үшінші Чехословакия алды. Бұл Чехословакия Силезияның бір бөлігін алды. Чехословакия Силезияның бір бөлігін алды. Енді сіздерге сұрақ туындаған шығар. Ағай, неге бізге Польшаның алған жерлерін айтпай жатыр? Польшада жатыр. Ол өйткені тоғызыншы оқулығында берілгендіктен оны айтпай жатыр. Польша, яғни Пруссия, Померания, Познан сияқты аймақтарды алғанын білесіздер. Сонда Бельгияда Эйпен Мармеди, Дания Шерзин соқты, Чехословакия Силезияның бір бөлігін алды. Бұл Верцан конференциясында алған. Енді Германия осының нәтижесінде Германия жерінің 8-ден 1 бөлігінен айырылды. 8-ден 1 бөлігі. Сосын территориясының халқының 12-ден 1 бөлігінен айырылды. Халқының 12-ден 1 бөлігінен айырылды. Яғни Германияны бөлшектеп жерлерін айналасына елдер алып халқымен бірге оның территорияларын бөліп алды. Міне осындай бұл Германияның Версаль конференциясында нелері жеңіліске ұшыраған нәтижесі. Одан кейін соғыс шығыны деген бар. Сол түрлі бекітілді, бірақ ол туралы тағы да нақты тоғысып оқып айтпай кеткен, соған тоқталып кетеміз. 1920 жылы Бельгияда 1920 жылы Бельгияда осы шығындарды өтеу мәселесі талқыланады. Ал ол келесі жылы 1921 жылы Лондон конференциясында бекітіледі, қанша төлейтіндігі. Лондон конференциясында бекітіледі 132 миллиард марка соғыс шығынын төлейтін болады. Міне, көріп отырсыздар. Бұл осы мәліметтер айтылмай қалған тоғызыншы. Бірақ оныншы сыныпта бар, мұқият тыңдап алыңыздар, ойлаймын 20-шы Бельгияда, 21-шы жылы Лондон конференциясында айтылды 132 миллиард. Одан кейін тағы бір ұбт-да келген сұрақ бар. 19-шы жылы құрылған ұйым бар, халықаралық ұйым, ол ұлттар лигасы. Сол туралы айтайық. 1919 жыл 14-ші ақпанда ұлттар лигасының жарғысы дайын болды. Жарғысы дайындалды. Ұлттар лигасы деген қандай ұйым? Бұл бейбітшілікті, қауіпсіздікті қамтамасыз ететін халықаралық ұйым болады. Осы сұрақ келді. Ұлттар лигасының басқа органдары. Ұлттар лигасының басқа органдары деген келді. Органдар. Бұлар екі орган бар. Бұл ассамблея және лига кеңесі. Лига кеңесі деген екі ұйым бар. Лига кеңесінде 5 жетекші ел болды. Бұл ақш, англия, франция, италия, жапония. Ол енді тоғызыншы турда айтылған осы екі орган мұқият болыңыздар. Және бір ол ақш үшін күтпеген оқиға болды. Былай Эйпен Мальмеди енді оқиға не келетінін енді біліп отырсаңыздар, енді бұл жерде қажет жоқ. Яғни ассамблея лига кеңесі соны ары қарай енді мынандай нәрсе. Ұлттар лигасын айттық. Енді бұл жерде ұлттар лигасына ақш неге кірмей қалды, соған тоқталсақ. Версальдағы бітімшартты ақш бекітпеді, ақш сенаты. Неге? Өйткені мынандай жағдай болған болатын. Қытайдың Шандун түбегін Жапония алып қойды.
Германияны алып, Германияда болған, енді Германия кеткеннен кейін Жапония алып қойды. Бұл Қытай банана, Қытай бекітті, сосын Ақшының да өзінің күткен ойы, Вилсонның ұсынған сұлттары барып жүзеге асыпты. Ұлыбритания мен Франция күшейіп кетті. Сол үшін Версальда бұл шартты бекітпеді. Версаль шартын Ақш сенаты бекітпеді. Сол үшін Ұлттар Лигасына Ақш кірмей қалды. Яғни Ұлттар Лигасының басты рөлді Ұлыбритания мен Франция атқарды. Енді амал жоқ, осыдан кейін Ұлттар Лигасына Ақш кірмей қалғаннан кейін 1921 жылы тамызда Ақш пен Германия бітім жасасып бөлек. Ақш, Германия бітім шарты. Міне осыған мұқият мән беріңіз де, сонда Ақш пен Германия 1919 жылы емес, байқасаңыздар 19 жылы Версаль келісімінде Ақштың алған жерлері туралы ешқандай бірде бір не жоқ. Міне 21 жылы Ақш Германия бітім шартты 21 жылы тамызда айтылды. Бұл жерде Ұлттар Лигасы туралы бұл бітім шартта ештеңе айтылмады. Міне бұл Версаль жүйесі болды. Енді біздің айтатынымыз келесі Вашингтон конференциясы жөнінде. Маған сұрақ беретін болам. Вашингтон конференциясы туралы не үшін өткенін енді түсінікті болды деп ойлаймын, өйткені Ақш өзі күткен нәтижеге жетпеген деп қайтадан өз елінде конференция шақыртты. Вашингтон конференциясы 9 сыныпта айтылады. Күндері ғана, жылдар ғана айтылады, 21-22 деп күндері тастап кетілген, яғни қатысқан елдер айтылады былай енді. Соған тоқталып кетсек, жазғалай Вашингтон конференциясы болған уақытта 10 сыныпта нақты күнімен берген конференциясы 1921 жылдың 11-ші қарашасынан 1922 жылдың 6-шы ақпанына дейінгі аралықта осы Вашингтон конференциясы өтті. 21-нің қарашасында басталды, 22-нің ақпанында бітті. Енді бұл мәліметте бұл жерде не айтылды? 9 ел қатысты. Енді оларға тоқталып жатудың қанша жазудың қажеті жоқ деп ойлаймын, өйткені 9 сыныптар бар. Жаңағы Ақш, Ұлыбритания, Франция, Италия, Жапония, Бельгия, Голландия, Португалия, Қытай сияқты 9 мемлекет болады. Енді ол елдер әрқайсысы бөлек-бөлек жаңағы 4 державы келісімі, 5 державы келісімі, 9 державы келісімі деген келісімдер болғанын білесіздер. Сол жерде естеріңде болса бір бар еді, 5-ші 5 державы келісімінде 35 мың тоннадан артық әскери кеме шығармайды деген жер бар да, соған келісті. Бұл не үшін? Не үшін екенін бір айтылмайды, Ақш үшін тиімді дейді. Өйткені себебі Ақш 35 мың тоннадан артық кемелер шығарады, бірақ Панама деген канал емес пе, сол өткенде бұл қолайсыз тудырады. Сол үшін олар одан артық кеме шығаруға басқа елдерді, яғни Англия мен өзінің флотын теңестіру үшін әскери флотын осы келісімге қол қойды, көндірді. Сөйтіп Ақш үшін, бүйтіп қояды, Ақш Панама каналы 35 мың тоннадан аспау керек деп қойдылар. Сонда түсінікті болады, яғни не үшін 35 мың тоннадан артық кеме шығаруы керек, әскери кеме Панама каналының сыйымдылығы үшін осы Ақштың не үшін болған жағдай. Міне Вашингтон конференциясы. Екінші Вашингтон конференциясында тағы бір айтып кететін мәселе бұл Шандун түбегінің Қытайдан қайтарылуы, яғни Қытайға тең мүмкіндік ашық есік саясатының енгізілуімен оны баршаңыз білесіздер, тоғыз сыныптарда нақты айтылған. Түсінікті, міне Версаль Вашингтон конференциясы туралы айтты. Тынық мұхитта үлкен державы болса да кеңестік ресейдің қатыстырмағанын білесіздер. Бұған өйткені Версальға да Вашингтонға да кеңестік ресей шақырылмады. Одан кейін осы Версаль Вашингтон жүйесі бойынша ресейдің бір мәліметі батыс шекарасында мына елдер құрылды. Қандай елдер құрылды? Финляндия, Польша, Эстония, Латвия, Литва сияқты елдерді құрды. Не үшін? Бұл осы Ресейдің батыс шекарасына қойды. Жаңағы
Батыс Европа коммунизмнің таралуына тосқауыл болу үшін Ресейдің территориясын жылжуына тағы да тосқауыл болғанда, мысалы, ата-аналардың барлығы да Ресейдің құрамында болған біріншісі соғысқа дейін. Біріншісі соғысқа дейін осылар барған тәуелсіздік алып, территорияларын құрып берген болады. Міне осындай жағдайлар орын алды. Жақсы, түсінікті деп ойлаймын. Түсініп отырмыз ба? Ары қарай, әрмен қарай жылжи берейік, олай болса. Енді жаңағы репарация деген нәрсе бар. Соғыста келтірген шығын Германия төлеуге тиіс. Сол түрдің осы Версальбашының жүйесі бойынша Германия төлеу керек болған, соны Германия төлеуден бас тартты. Мұны Германия 48 жыл бойы төлеу керек болған жаңағы келісімшарт бойынша онда содан бас тартты. Германия 1921 жылы белгіленген 48 жыл төлеуі тиіс 48 жыл төлемді төлеуден бас тартты. Міне, көріп отырсыз. Германия 1921 жылы белгіленген 48 жыл төлемді төлеуден бас тартты. Яғни 180 миллиард марканы төлей алмайтындығын айтты. Өйткені олардың экономикасы өте қатты дағдарыстан болды. Осыны бас. Сол үшін 1923 жылы әйгілі Рур дағдарысы деген болып жазды. Рур дағдарысы. Ол не? Рур дағдарысы былай болды. 1923 жылы осы Германияның Рур аймағын француз Бельгия әскері басып алды, басып кірді. Яғни ең бір өнеркәсіптік аудан Рур ауданының француз Бельгия әскерлері басып алды. Міне осындай жағдай орын алды. Бұл енді Германия үшін өте ауыр болды. Осы кезде Германияның осындай жағдайға түсіп қалуына, жалпы Францияға, Бельгия осы аймақтан кетіп қалуына басқа Еуропа мемлекеттері ақш жол бергісі келмеді. Осы кезде Германия көмек ретінде Даус жоспары деген болды. Даус деген банкир Германияға қарыздарын төлеу үшін қаржылай көмек береді. Яғни 800 миллион көмек берілді алтын марка. Несие Даус жоспары деп қояды. Даус жоспары бойынша 800 миллион марка несие Германияға берілді. Міне, сөйтіп Германияның мен толық қарызын өтеп тастамаса да бұл қаржы төлеу жолынан кішкене ұзартты, жағдайын кішкене жеңілдетуге көмектесті. Сөйтіп Германияның жағдайы біртіндеп түзеле бастады. Ол қалай? 1925 жылы 5-16 қазанда осы мәліметтер тоғысында білген жоқ. 5-16 қазанда Швейцарияның Локарно қаласында осыған байланысты кезіс сөйлер өтті. Бұл жерде Локарно қаласында мәселелер шешімді қараңызды. Франция мен Германияның мәселесі және Франция мен Бельгияның шекаралары. Франция мен Германия және Франция Германия Бельгия. Франция Германия және Германия мен Бельгия. Міне. Осы шекаралар мәселесі реттеліп, былай болды мәселелері қаралып, Рейн кепілдік пактісіне қол қойылды. Рейн кепілдік пактісі. Бұл деген не? Рейн кепілдік пактісі дегеніміз не? Ол шекаралардың бұзылмайтындығы жаңағы рудың қайтарылуы Германияға, яғни ешқандай елдерге алдағы уақытта осы шекаралар өзгеріссіз қалатындығы туралы 25 жылы Швейцария Локарно қаласында осы мәселелер шешілген екен. Яғни Рейн Германия мен Бельгия арасында, Франция мен
Германия арасында. Және Германияға 25 жыл осы жерде ұлттар лигасына кіруге кіру мәселесі 25 жыл қаралып, 1926 жылы Германия ұлттар лигасына қабылданды. Ұлттар лигасына қабылданды. Міне. Сөйтіп 25 жыл қаралғаннан кейін 26 жыл ұлттар лигасына кірді. Сонда ұлттар лигасына кіру деген сөз оның кәдімгідей жағдайдың реттелгенін көрсетіп отыр. Одан кейін не болды? Одан кейін жағдайға келетін болсақ, 1925 жылы Женева қаласында конференция болып, химиялық бактериологиялық қаруларды қолданудан тыйым салып шығарылған. Естеріңізде болса, 1925 жылы Германияның Ипр қаласында алғаш рет химиялық қару қолданған болатын. Тыйым салғанына қарамастан. Рас па? 1925 жылы Женева қаласында химиялық бактериологиялық қаруларды шығаруға тыйым салынды. Міне, осындай бұл Версаль ашты жүйесінен кейін болған өзгерістер. Так, түсінікті болды ма? Түсініп жатырмыз ма? Әріне қарай кеттік, олай болса, енді біз белгі қоя салдық, яғни кім көріп, естіп, бәрін түсініп отыр. Жақсы. Енді олай болса, әрі қарай кеттік, біз айтамыз енді Германия жөнінде. Яғни екі дүние соғыс аралығындағы Германия. Германия жөнінде айтатын боламыз. Бұл мәліметтер мысалы барлығы да тұрмысында жоқ. Сондықтан сіздерге бұл кәдімгідей үлкен көмек береді ұбт-да. Сондықтан болып отырыңыздар. Әрбір сөзге сөйлемге келесі. Германия. Мына дүниежүзі тарихы сияқты тағы да қарасаңдар, ауызша сабақтардың бірі несі? Қиындар білесіздер. Тақырыпты біліп тұрсаңдар, сен соның ішінде бір датаны бір оқиғаны ұмытсаң, бітті сенің білгенің тестта жарамай қалады. Мысалы сен бүкіл мысалы бір Версаль ашты жүйесін біліп тұруың мүмкін, бірақ ішіндегі бір жолын немесе бір жаңа оқиғаны ұмытсаң, сондықтан әрбір дата әрбір сөзді қалай оқулықта берілген солай білуіміз керек. Енді Германия жағдайына келсек, 1918 жылы 3 қарашада Киль қаласында матростар көтерілісі болды. Яғни бұл Киль қаласында Германияның уже соғыс бітуі жақын, жағдай нашарлаған әскердегі жалпы ахуал экономикаға келіп нашарлағандықтан осы әскердің ішінде солдаттардың арасында да наразылық болып 1918 жылы міне көтеріліс болған екен. Соның нәтижесінде енді ақыры төңкеріс болады. Осы қарашада, 7 қарашада уже Мюнхендер республика жарған барлық кәсіпорындарды уже екінші белгілер деген император болды, ол кайзер биліктен кетті. Макс Боденский деген үкімет басшысы. Аспай Макс Боденский. Сол кезде үкімет басшысы болды ол. Және халық өкілдерінің кеңесі деген құрылды 10 қарашада. Сөйтіп билік Фридрих Эберттің қолында өтті. 1918 жыл 10 қараша халық өкілдерінің кеңесі құрылды, немесе халық кеңесі деп айтылады әр жерде әртүрлі. Сол билікке кім келді? Фридрих Эберт президент болды. Эберт президент болып осында сайланды. Иә, Киль қаласында. Және канцлер болған Филипп Шейдеман деген адам болды. Филипп Шейдеман. Эберт президент болды. Шейдеман канцлер болды.
kansler. Осындай, содан кейін енді арғарай қалай болды? Мына, бұларда коммунистік билікте өз ықпалын таратып отырса, мысалы, білесіздер, коммунизм жалпы марксизмнен шығарған немістер екен білесіздер. Карл Маркс және Фридрих Энгельс. Сондықтан бұлардың ілімі, социализм жалпы марксизм, коммунизм идеялары осы Германия жақтастары, соның жақтастары бар. Мына Спартак деген қозғалыс бар, соның жетекшілері Карл Либнехт пен Роза Люксембург тұр. 1919 жылы өлтіріледі жаңағы қақтастардың бірінде, ақыры коммунистерді билікке келтірмейді. ГКП жетекшілері, мысалы олар 9-шы сыныптың оқуында жоқ, 9-шы сыныпта байқасаңдар тақырыпты бірден Веймардан бастады 19-шы жылы. Ал Веймарға дейінгі болған оқиғалар айтылмаған да. ГКП жетекшілері Роза Люксембург және Карл Либнехт. Өлтірілді. Одан кейін енді бұл жағдайдан кейін ары қарай қалай жағдай өзгерістер болды. Баварияда кеңес республикашылары 3 апта өмір сүрген Бавария кеңес республикасы 1919 жылы 13 сәуірде Бавария кеңес республикасы жарияланды. 3 апта өмір сүрді. Сонда 3 апта, яғни 18 күн нақтырады, 3 апта өмір сүрген бұл Бавария кеңесі. Оны да құлатты билік. Одан кейін енді барып 1919 жылдың 31 шілдесінде Веймар 19 жылы. Енді ол 19 жылы жазда деп айта салады, соны нақтырап кетейік 31 шілде. Веймар конституциясы. Енді ол Веймар конституциясына қарай Эберттің 7 жылға президент болғаны олар барлығы айтылады. 48-ші бабы демократиялық өзгерістер оған тоқталмай ақ қояды. Одан кейін айтып кететініміз Веймар республикасы қанша уақыт өмір сүрді соны айтып кетейік. Веймар республикасы 1919 бен 1933 жылдары өмір сүрді. 14 жыл өмір сүрген. 1933 жылдары өмір сүрді. 20 үкімет ауысты. 14 жылда 20 үкімет. Міне. Осындай әлеттер бар. Жақсы әңгіме қарай кеттік. Енді жалпы мына Адольф Гитлердің бүлік жасағанына 23 жыл, енді сыра бүлігі, оның билікке ұмтылуы, түрме, қамауы, ол түрмеде Майн Кампф деген менің күресім деген оқулық жазғандығы ол енді білесіздер, Владимир Маркова берілген. Билікке ұмтылуы ұлттық социалистік неміс жұмысшы партиясы деген құрылады. Одан кейін 33 жылы Гинденбург оған канцлер болуға оны шақырады. Сөйтіп Гитлер билікке келгеннен кейін гестапо полиция құрып сөйтіп өзінің қолына билікті СС жасақшылары құрып елдегі жағдайды өз қолына ала бастайды да режим орната бастайды. 34 жылы қайтыс болғаннан кейін Гитлер барлық билікті қолына алды. Президенттің де канцлердің де бүкіл әскери барлығын қолына алды. Гитлерді көсем деп атады фюрер. Бұны жазып отырмын неге? Өйткені тағы да фашистік көсемдер бар, айтамыз соңыра. Мысалы Бенито Муссолинді қалай атады, Франконы қалай атады өз елінде, солар туралы айтатын боламыз. Сол үшін Гитлер. Жақсы, енді әрмен қарай кеттік. Елек майдандық деген құрылды 18-де 25 жасқа дейінгі аралықтағы жастар міндетті еңбек ететін болды. 2 жыл бойы. Сосын Гитлер өмірден кейін жастар үйі құрылды. Гитлер Юнген жастар ұйымы. Жастар ұйымы болды. Осы 2010 жылы 10 сыныптың оқулығына берілген Гитлер Юнген жастар ұйымы туралы. Содан соң
Енді Германияның Ұлттар Лигасына шығып кеткен білесіздер 33-ші. Сол шығып кеткеннен кейін олар Австрияға қысым жасады. Осы Ұлттар Лигасына шықты деген сөз уже жаулаушылық саясатты бастады деген кезең. 35-ші жылы Германия Саар облысын өзіне қосты. Саар облысын. Яғни Саар облысын істеген болса, Версаль конференциясында 15 жылға басқаруға Ұлттар Лигасын берген болды. Оны Германия 35 жылы өзіне қосты. Одан кейін 38 жылы 12 наурызда 12 наурыз Австрия Германия қосылды. Бұны да білесіздер. Бұл кездегі бекшілердің саясаты былай болды. Неміс тұратын жердің барлығы Германияның. Яғни Австрияда білесіздер, неміс тұрды, неміс тілінің жері, неміс мемлекеті. Сонда оның құрамына қосылды. Сары облыс қайтарды, Австрия кетті. 38 жылы одан кейін. 38 жылы, жалпы 37 жылдан бастап, Чехословакияның Судет деген облысына көз тікті Гитлер. Ол жерде немістерге шоғырланған көп және экономика жақсыланған аймақ соны алам деп. 38 жылы Мюнхен конференциясы болды. Мюнхен конференциясы. Осы конференцияда жаңа төрт мемлекет басшылары Гитлер, Муссолини, Далайда, Чемберлен Судетті Чехословакияның келісімсіз Германияға берді. Гитлер, Муссолини, Даладье, Франция басшысы Даладье болды. Және Чемберлен, Англия басшысы. Чемберлен Судетті Германияға беруге келісті. Сонда Чехословакияның келісімсіз шешіліп жатыр мұндай істер. Мюнхен конференциясы, бұл да 38 жылы. Ал 39 жылы Чехословакияның қалған бөлігі де Германияға қосылды. 39 жылы Чехословакия Германияға түгел қосылды. Міне, осындай жағдайлар орын алып жатты. Осының барлығы түсініктерін беремін қазір. Бұдан кейін ары қарай кетеміз. Германияда жағдайлар. Сосын келесі айтатын мәселеміз. Германияда енді Гитлердің тағы бір көз тіккені кімдер болды? Еврейлер болды. Соларға қарсы қандай жағдайлар болды? Соған тоқталсақ. Антисемитизм деген болды. Бұл қозғалыс. Антисемитизм. Яғни еврейлерді жек көретін, еврейлерді қарсы басқан қозғалыс осы Еуропада таралды. Оның бір көрінісі осы Германияда. 1933 жылы мынандай жарлық шығарды. Еврейлердің қарамағындағы өндіріс орындары, мекемелер барлығы үкімет атынан қолына алынды. Байкот жасалынды. Өндірістері мен мекемелеріне байкот жасалды. Бұл да сіздердің құқықтарыңызда берілмеген тоқсықта сондықтан айтып жатырмыз. Одан кейін 35-ші жылы арнайы тек қана еврейлер тұратын геттолар құрылды. Махаллалар деп. Еврей гетто деген білесіздер. Еврей геттолары құрылды. Яғни еврейлер бөлек ауданда тұратын болды. Ешкімнен араластырмады. Еврейлер бөлек геттолары тығып тастады және оларға сары жұлдыз тағып жүруге міндеттеп қойды, чтобы олар еврей екені көрініп тұру керек. Арнайы келіп ешкімнен араластырмай сондай шектеулер жүре бастады. Одан кейін осы саясаттардың барлығына көріп отырған мына Германияның еврей ғалымдары болды, нелері
ағартушылары, қайраткерлері және тағы басқа немістің өзінен шыққан қайраткерлер барлығы бұл Гитлердің саясатына наразы болып шет елдерге қаша бастады. Соларға тоқталып кетсек, Германияны кетіп қалған адамдар, мысалы физик, әйгілі Альберт Эйнштейн, бәріміз білеміз. Бұның ұзында еврей деп айтып жатады. Альберт Эйнштейн. Бұдан кейін жазушылар. Жазушылар. Томас және Генрих Ман дегендер ағайындылар. Томас Генрих Мандар. Сосын Фехтвангер, Брехт, Леон Фехтвангер. Вангер, Брехт, осы жазушылар кетті. Одан кейін келесі композиторлар Ганс Эйслер және Отто Клинкер композиторлар. Ганс Эйслер және Отто Клинкер. Міне, осы адамдар Германияны тастап кетті. Германияны кетті. Басқа елдерге қоныс аударған ғалымдар. Бұлар туралы сіздерге мәлімет жоқ деп ойлаймын. Қалай түсініп жатырмыз ба, көріп жатыр ма, проблема жоқ па, ешқандай? Сүрте беремін. Сонда Германия тақырыбын аяқтадық. Енді біз қазір Италияға көшетін боламыз. Бәрі түсінікті ғой. Келесі бізде Италия туралы айтамыз. Италия жөнінде айтсақ, мынадай мәселе. Италия біріншіден соғыста жеңген елдердің ішінде жеңілген болған, білесіздер, уәделген жерден ала алмады, соғыста жеңіске көптеген жетістікке жете алмады. Версаль конференциясына қатысты, бірақ бір нақты нәтиже болмады. Енді біз айтып кететін бұл жерде премьер-министр Париждегі конференциясына қатысқан. Бүтін конференциясына қатысқан. Конференциясына қатысқан. Арланды. Осы туралы айтып кетейік, бағана айтып кеттім. Премьер-министр. Премьер-министр. Сосын келесі мәселе. Фашизм одақтары құрылғанын білесіз ба? 19-шы жылы. Фашист. Фашистік топтар құрылды. Жалпы фашистік топтар құрылды. Енді осы жерде білетіндеріңіз бар, білмейтіндеріңіз бар айтып кетсем, фашизм деген сөз Италиядан шықты. Жалпы фашизм бұл 19 ғасырда Сицилияда сондай топтар болған. Жаңағы өз құқықтары үшін күресетін топ болып құрылған басында. Ол жерде эмблемаларында бір бума өсімдік сабағын берген, біріктірген. Сонда бұл мақсаты фашизм деген сөздің бума одақ, бірігу дегенді білдіреді. Сол ұғымнан кейін өзгере келе бұлар фашистік партияға дейін жетті. Яғни бір сабақты сындыра алмай, бір буманы сындыра алмайсың деген сияқты. Бұл енді біздің қазақта осындай дәстүрлер айтылады ғой, ақындар осы бір бума неге қатысты. Енді билікке осы фашистердің күшеюі Бенито Муссолини деген адамның билікке келуін алып келді. Яғни ол тоғызында айтылады оның қалай билікке келгені, әлемге қалай жорыққа шыққаны, оның барлығы бар. Бенито Муссолини де кім деп атады? Соны жазып кетейік. Бенито Муссолини. Италия фашистерінің көсемі. Оны дуче. Дуче көсемі деп атады. Бағана Гитлерді фюрер деп атаса, Гитлер Муссолинин дуче деп атады көсем. Ол қандай әрекеттерге барды? 1923 жылы ол
билік құрамынан халық партиясының өкілдері министрлерді биліктен кетіре бастады. 1923 жылы. Халық деген партия бар, халықтық партиясы. Соның министрлерін биліктен кетірді. Соған байланысты оған қарсы оппозиция қалыптаса бастады. Джованни Амандо. Джованни Амандо конституциялық оппозиция деген топты құрды. Конституциялық оппозиция тобын құрды. Яғни бұл Муссолиниге бір оппозиция болған адам болды, яғни топ құрды. Сосын әйгілі Джакомо Макиотти немесе бар. Ол тоғызыншы сыныпта айтылады, бірақ бір жерде болса осыған қатты мән беріңіздерші, Джакомо Макиотти. Халық партиясының жетекшісі деп беріп тұр. Ал негізі ол УСП партиясының жетекшісі. Унитарлы социалистік партия жетекшісі. Және оның тоқылын солай айтылады. Және ол 1923 жылы сайлаудағы заңсыздықты ашты дейді. Ол 24-ші жылы айтқан болатын ол заңды. Және 24-ші жылы оны өлім жазасына кескен болатын. Соған мәлімет Макиотти дағдарысы деген бар. Сенбесең де тоғызыншы сыныптың оқулығына салыстырып қарауларыңызға болады. 1924 жылы 10-шы маусымда өлтіріледі. Джакомо Макиотти. Осында жағдай болды. Одан кейін Муссолинидің осы Макиоттиді өлтіргеннен кейін оны сайлауда фашистер заңсыз әрекетпен билікке келді деп оған наразылық айтады ғой Макиотти. Соны өлтіргеннен кейін фашистік емес топтар парламентте шығып кетіп өздері оппозициялық күш құрады. Оны Авентин блогы дейді. Авентин блогы. Авентин блогы бұл жағы кімдерге қарсы құрылған фашистерге. Өте елдер жиі-жиі наразылықтар шерулер көбейіп келеді. Осы кезде дұрыстап қолға алған болса фашистерді жеңуге де болушы еді. Бірақ оны ұйымдастыра алмады. Авентин блогы жай насихат түрімен үгіт насихатпен жеңеміз деп ойлады. Алайда фашистік топтар 25-26 жылдары күшейіп алғаннан кейін қайтадан бұларды қудалап өз диктатурасын одан әрі нығайтты. Енді оның барлығы сіздерді берілген тоғысын оған тоқталмаймыз. Яғни құрылды, ерекше саяси трибунал полициясы болды, қай жерде жауларды Германияның одақтасы деген жердің барлығы бар. Сонда біз осы мәліметтерді ғана айтқымыз келді. Түсінікті болды ма? Енді келесі ел Испания жолында айтатын боламыз қазір. Түсінікті болса плюс қоя салыңыздар. Көрініп жатса біз Испанияны үшін мынаның барлығын түртіп түсініп алдық деп ойлаймын. Кетіп қалай. Испания. Испания туралы мәлімет тоғызыншы оқулығында мүлдем жоқ. Сіздерге айтайын. Сондықтан осы туралы мұқият тыңдаңыздар. Испания бұл бірінші соғыста яғни бұл төрттік одақтың құрамында болмады, бірақ десе де бұның жағдайы өте сол кезде нашарлады. Соған байланысты елде осы Испанияда мынандай жағдайлар орын алып жатты. Анархияшылдар деген болды, яғни ешқандай анархия министр, ешқандай билік жоқ, сондай бейберекетсіздік соны жағдайындағы болды, билік тұрғатуды көздегендер. Сөйтіп осындай аумақ төкпелі заман болып жатқан уақытта білесіз, осындай қиын кездерді топтар байланып кетеді. Жаңағы Италияда сондай кезеңде Муссолини пайдаланып кетті, Германияда Гитлер деген сияқты. Тура сондай жағдай болды. Бұл жерде де генерал Примо де Рибера деген адам 1923 жылы Микель генералдық жасақ әскери адам генерал Мигель Примо де Рибера. Осы адам өзінің тобын бастап, бұлар неге басып кіреді? Каталония аймағының Барселона қаласын басып алады. Барселонаны басып алады. Барселона.
басып алды. Барселона басып алды. Сөйтіп, Мигель Прима де Риверан билігі келді. Сол кезде мына король 13-ші айфонс деген король болды. 13-ші айфонс. Ол айтты. Прима де Риверанға билікті берді. Тура Италиядағыдай сценарий болып жатыр да. Муссолини 22-ші жылы Римге барады. Үшінші Виктор Эммануэль оған билік жасауға портфель береді. Үкіметтен сөйтіп оны құшақ жайып қарсы алды. Тура сол сияқты Мигель Прима де Ривера да Барселона басалды. Мадридке барғанда 13-ші айфонс король болып қарсы алып, оған үкімет құруға бұйрық береді. Айтады, Құдай саған сәттілік берсін, үкіметті саған өткіземіз деген сөздермен билікті береді. Осыдан бастап Прима де Риверанның диктатурасы орнайды. Прима де Риверанның диктатурасы. Диктатурасы орнайды 1923-тен 1930-шы жылдарында. Міне, осы мұқият жаттап алдыр. Прима де Риверан диктатурасы орнаған уақыт 1923, Испанияда осындай жағдайлар орын алып жатты. Одан кейін Испанияда революция болды. Революциясы екі кезеңнен тұрады. Буржуазиялық демократиялық кезең және халық майдан кезеңі. Революция басталады. Мына 30-шы жылға дейін билік құрды. 30-шы жылдарда 31-ші жылы сайлауда уже революция болып қашты. Король қашып кетеді, сөйтіп елде революция басталады. Революцияның кезеңдері деп қояйық. Кезеңдері. Бірінші кезеңі 1931-ден 1936-шы жылға дейін кезең. Бұл кезең буржуазиялық демократиялық кезең. Демократиялық кезең. Ал екінші кезең 1936-тан 1939-шы жылға дейін кезең. 1936-1939-шы жылдар. Бұл кезең халықтық майдан кезеңі. Халықтық майдан кезеңі. Халықтық майдан кезеңі. Енді бұл жерде не болды? 31-36 жылдарда сайлау болды, білесіздер 31-ші жылы сол кезде оған қарсы топтар көбейді, елдің ішінде сол билікке талас, партиялардың арасында күрестер жүріп жатты 31-36 жылдарда. Ал енді 33-ші жылы мына Кортес жеңіске жеткен білесіздер, Кортес құрылып сол жерде жеңіске. Енді осы кезде 1933 жылы мынандай бір оқиға болды. 1933 жылы бұны да мұқият тыңдап қарадыңыздар ма? Прима де Ривера деген бұл соның баласы Хосе Антонио. Сериал сақталып кетіп жатыр кішкене. Хосе Антонио Прима де Ривера. Прима де Ривера. Сол Хосе Антонио Прима де Ривера ол партияларды Испания Фалангасы деген партия. Испания фалангасы. Бұл партияны ерекше тоқталып тұрмыз, өйткені бұл партия фашистік партия сияқты болды. Жаңағы гитлерлік партия болды, ұлттық социалистік неміс шығушы партиясы. Тура сондай Испанияның балама түрі деп айтсақ болады, Испания фалангасы деген. Бұдан кейін енді осы фашистерге қарсы халық бірікті 36-шы жылдан бастап. 36 қаңтарында халық майдан болды. Қарады. Коммунистер мен социалистер бірікті, оның айналасына қалған партиялар жинақталды. Қарады. Коммунистер. Оның басшысы Хосе Диас. Оған қосылды социалистер. Оның басшысы Ларго Кавальеро. Кавальеро. Ларго Кавальеро. Сөйтіп, осылардың нәтижесінде не құрылды? Осының нәтижесінде халықтық майдан құрылды. Халықтық майдан деген не болды? Халықтық майдан деген фашизмге қарсы бірігу.
Тура сондай жағдай еді, Францияда да өткенде айтатын боламыз. Соңғыра сондай жағдай болды. Енді 36-шы жылғы сайлауда халық байдан жеңіске жетті. Халық байдан жеңіске жетті. Фашистер Испания фалангасы ешқандай дұрыс көп орын ала алмады. Бұған фашистер бұлар енді ұнамады, сөйтіп 36-шы жылғы шілдеде елде төңкеріс болды. Бүлік басталды. 36-шы жылғы шілде төңкеріс басталды. General Franco bastırmayan Türkiye'siz. Bastırmayan Blük. Blük de koyar. Bir de o sınav arayı olmalıdır. Franco'nu da Kusin de batadı, Kaudilio de batadı. Kaudilio. Kusin. Bir de. Армияның 80% бүлікшілердің жағында өтті. Ал авиация мен флот республика жағында. Сонда екіге бөлінді республиканы жақтайтындар, ең мына генерал Франконың жағында. Осы жерде бір өкініштісі, мына 36-39 халық мәдени кезең, осы жерде үш жолдастан азамат соғысы болды. Бір өкініштісі, республикашылар үшін Англия, Франция, АқШ араласпау саясатын жариялады. АқШ Англия, Франция, араласу саясаты. Яғни араласу саясаты деген не? Араласу саясаты, яғни өз ішкі мәселесі біз араласпаймыз деп. Ал Италия, Германия сияқты елдер керісінше араласты. Олар мына генерал Франконы қолдап, оған 300 мыңдай өздерінің әскерін жіберді. Бұл Испания үшін өте ауыр соққы болды республикасы үшін. Әрине жеңіске ұшырады. Тек қана қолбұраған ел республиканы КСРО өз еріктілерін жіберіп қолдап көрді. Әр елдерден еріктілер келді, 54 елден 42 мыңдай адам келді дейді. Бірақ ол өте азғантай күш. Ақыры генерал Франко жеңіп 39 жыл. Испанияда да Испания фалангасы басқаратын тура Германиядағы сияқты, Италиядағы сияқты, КСРО-дағы сияқты бір партиялы үкімет орнады. Түсінікті? Түсінікті болса, плюс қоя салыңыздар, белгі қоя салыңыздар, біз ары қарай кете берейік. Орталық оңтүстік шығыс Еуропа елдерін өтеміз. Жақсы. Орталық және оңтүстік шығыс Еуропа елдерін өтетін боламыз қазір. Соған мұқиятынан беріп отырсыздар. Жақсы. Орталық және оңтүстік шығыс Еуропа елдері. Бұл жерде осы аталған елдер туралы 9-шы ғасырдың кітабында бар, бірақ 20-шы ғасырдың 2-ші ғасырында туралы айтылады. Яғни 2-ші соғыстан кейінгі жаңағы Венгрия, Чехословакия, Югославия, Польша, Румыния сияқты, Албания сияқты айтылады. Ал 2-ші соғыстан, 1-ші соғыстан, 2-ші соғыстан аралығында қандай жағдайлар болды туралы айтылады. Біз сол туралы 10-шы материалды берілген. Тобымызда жоқ болған деген соны қысқаша беріп кетуге тырыстық. Енді білесіздер, бұл елдер отар болды. Австро-Венгрия отар болды және Ресейдің отары болды кейбір елдер. Соған тоқталсақ, Австрияның өзі бір арнаны білесіздер, бөлініп Австро-Венгрия болып бөлінді. Сол уақытта көптеген елдер оның құрамына шықты. Австрияға тоқталып кетсек, бұл жерде қысқа нұсқа аламыз. Австрия 1918 жылы 12 қарашада республика болып құрылды. Республика. Карл Рендердің канцлер басқарды. Ал 38 жылы 12 наурызда білесіздер, Австрияны кім басып алды? 12 наурыз. Германия басып алды. Басып алды.
Келесі елді ойдайық, бұл бізде Австрия туралы болды. Келесі екінші еліміз. Біз айтамыз Венгрия туралы. Венгрия, ол да тәуелсіздік алған елдің бірі болды. Енді Австрия тұрғаннан кейін Венгрияда бөлек шыққан болатын. Сол уақытта Венгрияда мынадай жағдай болды. 1921 жылы елде төңкерістер болып, Николас Хортидің диктатурасы орнады. Николас Хортидің диктатурасы орнады. Диктатурасы орнады, бұл жерде парламент сайлауына партиялар рұқсат берілді, бір кішігірім өзінің ерекшелігі болды, бірақ билік бәрібір Хортидің қолына шоғырынан бөлінді. Одан кейін 1927 жылдан бастап Италиямен жақындаса бастады, Италиямен, яғни фашистермен, фашистік мемлекеттерге саясатқа жақындай бастады. Одан кейін Германиямен жақын, сосын 1939 жылы антитоталитарлық пактқа қосылды. Сонда мына екіншіден соғыс басталды ғой, сонда бұл жаңағыдай кімге қарсы болды? Антитоталитарлық пактіге қосылған түсінікті уже ксро-ға қарсы екіншіден соғыста Германия, Италия жағында соғыс деген сөз 1939 жылы. Бұл Австрия Венгрия туралы. Енді Чехословакия туралы айтамыз, келесі еліміз Чехословакия. Бұларда тәуелсіздік жоқ болды. 1918 жылы 28 қазанда 28 қазанда Чехословакия мемлекеті құрылды. Құрылса 1918 жылы 14 қарашада 14 қарашада Чехословакия республикалық құрылысын таңдады. Республика болды. Яғни республикалық құрылыстар, республикалық дәрежелі мемлекет. Чехия мен Словакия біріккенін білесіздер. 28 жылы конституциясын қабылдады. Алайда жаңа Чехословакия туралы айтып кеттік. 38 жылы оның Мюнхен конференциясы бойынша Судет облысын тартып алды. Жаңа Гитлер Муссолини Далайды Чемберлен төртеуі шешіп Гитлерге қосты. 39 жылы наурызда полностью Германия өз қарамағына алды. Жаспай 39 жылы 15-ші наурыз өмір сүруін тоқтатты. Және оны ендігі жерде қалай айтатын болды? Ендігі жерде былай айтады. Богемия мен Марав протектораттығы деп атайтын болды. Моравия протектораты. Осы жерде не істерге түсіп отырған шығар, 7-ші сыныпта орта ғасырда ұлы Марав деген мемлекет өткенді ғой, кейін ол жерде чех князьдер құрған. Сонда осы Марав аймағы болып тұр, Богемия Моравия протектораты деп, оны Германия өз құрамына қосып алды 39 жылы. Армен қарай кеттік. Енді Польшаға келеміз. Төртіншіміз Польша. Польша 1918 жылы тәуелсіздігін алды. 120 жыл күткен тәуелсіздігіне қол жеткізді. Яғни кезінде бұл тәуелсіз ел болғанын білесіздер. Кейін оны жаңағы Речь Посполита деген мемлекет болды, оны кейін бөлшектеп Ресей, Австро-Венгрия сияқты елдерді бөлшектеп алған болатын. Сол Ресейдің құрамынан шықты. 1918 жылы 120 жыл болған күрес нәтижесінде тәуелсіздігін алды. Енді бұл жерде республикалық құрылыс болған мен үкімет жиі жиі ауысып отырды. 1926 жылы бұл жерде бір төңкеріс жасаған адам болды. Юзеф Пилсудский деген адам. Пилсудский Варшава жорыққа шығып, ол санация режимін орнатты.
Sanat rejimini anlattı, yani biliyordum özündük bir ölüsün törün yengizdi Polşada. Bundan keyin. Keyin yine Polşanın dağdayı kala bulan bilestir. 39 yılı 1. Kütükte, yani oğan karısı Kısırov soğusu açıp, 2. Dereji soğusu bastanan bulalım. 17. Kütükte bu derge Kısırov basıpı sütüp. Polşanın bölşekte basıp olan. Kelesi memleket Yugoslavia. Yugoslavia. Bunlar da kimlerin kararında bulunduğunu aittik. Avustralya-Vengriya'nın kararında bulup geldi. 1890 Белград қаласында не құрылды? СХС корольдігі құрылды. СХС корольдігі. СХС корольдігі деген не? Бұл серб, хорват, славен. Осы үш халықтың, үш славян халықтарының бірігуімен жасылды. Яғни оңтүстік славяндар ғой, олар серб, славян бірігіпті. 1929 жылдан бастап Александр деген король болды, сол билікті қалай өзгертті? Югославия деп мемлекеттің атауын өзгертті. Югославия. Югославия деп өзгертілді СХС королі 1929 жылдан бастап. Енді Болгария мен Румынияға келсек. Келесіміз Болгария. Бұл жерде Фердинанд деген король баласын 3-ші Бористі отырғызып, яғни конституциялық монархия болып, билікке халық партиясына қатысады. Болгар және өйгеру халық ұйымы Александр Стамболийский басқарған үкіметті басқарады. Москва 1919 жылы Болгар халықтық жүйелену одағы халық одағы деген партия жеңіске жетті. Болгар жерлерінің халық одағы партиясы жеңіске жетті. Оның жетекшісі Александр Стамболийский. Міне, бірақ 1935 жылдан бастап 3-ші Борис деген патшасы билікті өз қолына алды. 3-ші Борис патша билікті өз қолына алды. Сөйтіп бұл жер таза корольдік, абсолюттік билікке ауысып кетті 1935 жылдан бастап. Енді Болгария кейін соғыс кезінде осы Германияның жағында, Германияның компаниялары Болгария территориясында филиалдарымен шығып жұмыс істеп, соған қызмет істеп тұрды. Сондықтан ол деп ойлаймын, енді Румыния мен Албания қалды кішігірім, содан кейін ары қарай көшетін боламыз. Сүре беремін, сүрте беремін. Румынияда екінші соғыста кімнің жанында болды? Германия мен Италияның жанында соғысқан мемлекеттер болды Румыния жөнінде айтатын болсақ. Бұл жерде де корольдік мемлекет. Так, жаңа шегіге кеттік. Жақсы сөйлейік. Румыния. Бұл мемлекет 1881 жылы құрылған. Яғни корольдік мемлекет болып құрылған болатын. 81 жылы Румыния корольдігі. 1916 жылы. Естеріңде болса бағана айтып кеттім, шығыс майданда Ресейдің шабуылы Румынияның Антанта жағдайына шығуын тездетті деп, сол 16 жылы Румыния Антантаны жақтады. Антантаны жақтап, соғысқа араласқан болады. Енді соғыстан кейінгі жағдай қалай болды, соған тоқталып кетсек. 23 жылы конституция болды, жалпы 40 жылдан бастап, Михай деген корольдің кезінен бастап, 1940 жылдан бастап, бірден айтайық, бұл жерде Румыния соғыс жағдайына көшті. Генерал Антонес судың несі бойынша. Генерал
Antonescu bildirimi öttü. Германия жағында соғысқа араласты. Берлин Германияға. Кейін 1940 жылы 72 жылы осында Германия мен Румыния бірге осы қысылаға басып келген болады. Енді Албания сондағы мемлекет, Албания жөнінде айтсақ. Бұл жерде 1928 жылы Ахмет Забу деген адам өзінің корольдігін алды. Ахмет Забу өзін корольдік жариялады. Yani birlikte karolik memleket kaynandırdı. Bırak da İtalya'nın köz tüken mesleği 39 yıl sayırdı. Bu cürede kim cevabı ola? Sanırım. İtalya cevabı oldu. Kim? Zavu hükümeti karolik kaşık Grekya'ya kaşık gittim. Türk, Albanya, İtalya'nın kovasını. Mine olsun da cevabı. Оңтүстік ортақ шығыс еуропа елдері австриядан бастап жаңағы венгрия чехословакия югославия польша румыния болгария венгрияны айтып шықтық албания түсінікті болды ма сөйте берейін келесі еліміз жақсы уақыт та болып қалған екен енді 5 минуттай ғана уақытымыз қалған екен қорытындылап жүрейік онда біз онда ұлыбританияға келіп тұрмыз келесі сабақта біз осы бүгін сағат 4-те бұйырса ұлыбританияны бастаймыз яғни біз 10-10 үстінде параграфты қарап шықтық айтып шықтық енді ұлыбританияны бастап әрімен қарай өтетін боламыз бұйырса екінші дүние соғысқа дейін апарып тастасақ бүгін сосын тест бұл жерде мен тест алмап едім сіздерге егер қаласаңыздар келесіні талдауға болады бүгін деген тек қана тақырып өтсек тесттен де ОТО-ның тесттерін де жазып жүрсіздер ғой сондықтан тест алмаған едім енді түстен кейінгі сабақтарымыз біздің екі дүниежүзілік соғыс аралығындағы кезең болады ұлыбритания франция ресей ксро америка құрама штаттары латын америкасы сол жайларды өтеміз одан кейін азия елдері жапония қытай моңғолия түркия сол елдер туралы солардың екі дүниежүзілік соғыс аралығындағы кезеңдерін айтатын боламыз жалпы 19-дан 39 аралығында және немесе 45 аралығында қалай болды сосын екінші дүниежүзілік соғысты өтетін боламыз қалай болды не болды тек қана айтылмай кеткен мәліметтерді ғана айтамыз бұйырса жаңағы нелер айтылмайды мысалы бізде тоғызыншы класстың оқулығында бар мәліметтерді айтпаймыз сондықтан тоғызыншы сыныптың оқулығын өздеріңіз ұстап отырсаңыздар болады бірге жоқ жерлерді ғана айтамыз немесе дәптерге толтырып оныншы сыныптың оқулығы болса тіпті жақсы солай айтып шығамыз сондықтан барынша тездетуге тырысамын бүгін тест талдатпай жатқаным сол да тест талдағанның өзі бір нұсқаның өзі асықпай талдайтын болсақ біраз уақыт алады ол жерде сіз 30 сұрақты ғана біз өтеміз мысалы ал мына жерде біз қаншама тақырыпты өтіп тастадық ол сіздерге тест барысында келеді сондықтан мен сіздерге тиімді жолын таңдадым деп ойлаймын егер қаласаңыздар тест таңдауға да болады бірақ ойлағам екі күнде біз 10-11 материалын өтіп шықсақ та тез енді ол оңай емес өте үлкен кезең ғасыр бір ғасыр жатыр енді жиырмасыншы ғасыр ғой 21-дің басына дейін бері қарай бүгін сол екінші дүниежүзілік соғысын аяқтап қойсақ ертең екінші дүниежүзілік соғыстан кейін 11-сыныптың оқуы баршаңызда бар деп ойлаймын соны қолымызға аламыз да и 9-шы сыныптың оқулығында нелер айтылмады солар бойынша жұмыс істеп шығатын боламыз сондай жағдайлар тағы қандай жаңа түсінбей қалған жерлеріңіз болды ма мына жерде түсініксіз болып қалған біздің уақытымыз тығыз болып жатыр соған байланысты айтпақшы тест талдайтын болсаңыздар ютуба
анасының тестті салып тұратын болам. Оны да дүниежүзі тарихынан көріп жүрген оқушылар бар. Соны қарауға болады деп алдағы уақытта. Осындай. Сонымен біз бүгін өттік. Жалпы 20-ші ғасырдың басы, бірінші соғыс, оның қорытындылары әлемдегі елдер, жаңағы қақтығыстар, фашизмнің Еуропада жеңіске жетуі, жаңағы Германия, Италияда, Испанияда сол тектес мемлекеттердің құрылуы, және фашист мемлекеттердің одақтастарының көбеюі, Румыния, Венгрия, Болгария сияқты елдердің сол елдердің төңірегінде жинақталуы, Финляндияда солармен бір бағытта болды. Сосын Испания туралы айтып кеттік, болған елімізде болмаған. Жалпы Вёрслава Шатырының қорытындысы, солардың қорытындысы туралы тоқталдық. Міне, осындай біраз мәліметтер. Өздеріңіз мысалы тестілеу жөнінде қиын болған сұрақтар. Мысалы бағана айтып отырмын, мысалы Брест бітімі, ұлттар лигасы деген сұрақтар келген болатын. Осындай жағдай. Бұйырса сақталатын шығар. Бірақ бұл видео YouTube-қа кешірек түсіріледі, сондықтан тікелей эфирге қатысқандар жақсы. Сіздерге әрбір уақыт қымбат қой. Қазір мысалға қазір талдап алсаңдар, енді бір айдай уақыт қалды ғой. Сондықтан ол мысалға өзінің ретімен және бөлініп бөлініп салып отырады YouTube-қа, сондықтан кешігіп қалмаңыздар. Сондықтан уақытты айттық қой, 12-де және сағат 4-те қалмай қатысып отырайық. Бүгін 4-те сіздерді 10 сыныпқа ары қарай талдауға күтемін. Енді кімге қажет 40 балл сол оқушылар сол жерден табылады деп ойлаймын. Осы жерде сәттілік. Түсінікті болды ма? Өйткені жаңағы қалаған 5 минутқа бастамай ақ қойдық біз. Ұлыбритания тақырыбы, Ұлыбритания үлкен тақырып, сондықтан келесі сағат 4-те сол Ұлыбритания, Франция,